Я Балғынбаев, Ғабит. Осының алдында көрдіңіздер өте тамаша өнер көрсетті. Бұның алдында жарыс жолын бастағанда Мұзапаров Ерсұлтаннан басым түскен. Ал Ерасыл Қажыбаев болса Шығыс Қазақстан облысынан келген. Балуан Қабанбай лақабатымен 151 келі салмақ дәрежесінде. Айбек Нұғымаров бұл жүрде ең атақ абырой бойынша. Еңбек сіңірген спорт шебері. Жалғыз еңбек сіңірген спорт шебері бар осы бүгінде. Ал енді Ерасыл Қажыбаев және Балғынбаев Ғабит арасындағы белдесу әзірге тартысты басталды. Самый тяжелый полуан на ваших экранах данного турнира. Казахстан Барысы 2019. Қажыбаев Ерасыл. Я айта кетейік, Шығыс Қазақстаннан келіп отыр екеуі де. Бірі Айбек Нұғымаров болса, екіншісі Ерасыл. Екеуі де алыптар деп айтсақ та болады. Ну, прошлогодный финалист данного турнира Ерасыл является. В 2018 году он занял второе место. И главный тренер Ерасыла является Джан Касов Ержан. Я сонымен әзірге қазір мені тамаша Ерасыл бір шабуыл бастаған болатын, бірақ дегенмен оны да күтіп тұр Балғынбай Ғабит. Қостанай облысының палуаны былайша айтқан кезде биылғы жыл сенсация жасап жатыр десек те болады. Қазір Ерасыл ұтатын болса, онда былайша айтқанда өз үшін чемпион деп айтуға да келетіндей бар ескерту берілді. Қызыл белбеулі палуан Балғынбай Ғабитке. Мағыз алыптардың шайқасы. Міне қазір аяқтан іліп лақтыратындай бір мүмкіндік болған еді. Балғынбай Ғабит 127 келі салмақ дәрежесінде. Жалпы бұның алдындағы жетістіктері айтарлықтай деп айту алмайды. Халық ойындарының жеңімпазы 2010 жылы Қазақстан Республикасы Кубогының 3-ші орын иегері. Ақпидайда өткен жарыста 2-ші орын алған, бірақ Қазақстан барысына өте тамаша өнер көрсетіп жатыр. Ну это напомню, что первый его поход на Қазақстан барысы дебют. Ну и смотря на его выступление, этот дебют у него удался. Но против Ерасыла. Ерасыл в своем дебютом участии Казахстан Барысы дошел до финала и занял второе место. Ну а у Балғынбаева Ғабита есть просто хороший шанс этот результат обновить, либо хотя бы показать тот же. Смотрим, пока счет у нас ничейный, половина поединка у нас прошло. Видно, видно то, что в этой стадии у нас все борцы стоят друг друга. 151 килограмм, напомню, что весит Ерасыл. Ну, а Ғабит 127. Тактическая борьба между двумя палуанами. Призывает ведущие мероприятия болеть за одного. Ерасыл, да, зарабатывает первое очко в этом матче. Жартула Ажинес. Смотрим за повтором. Взял он, заплел ноги и положил своего оппонента. Видно по реакции лица Ерасыла, то, что он доволен этим результатом, но это еще не победа. Я қостанайлық палуанды өз кезегінде ашуға булыққан секілді, дегенмен қарсыласын көзіне саусақ тиіп кетті. Міне, кешірім сұрап та үлгерді. Әдейі емес көрініп тұр. Сонымен қалай болады екен қазір? Енді Ерасыл асықпайды. Ол да түсінікті, Ерасылдың асықпауы керек. Осыдан кейін Жарылғапов Нұрдәулет және Айбат Сейтен арасындағы белдесу болады. Одан кейін Әбдіразақ Руслан Исағабылов Мақсат арасындағы белдесу және қызықтың көкесі Нұғымаров Айбек пен Мұхит Тұрсынов арасында да өтетіні сөзсіз. Қазір мен тағы да бір әдіс тоқта. Әрине сәл ғана қалды. Енді шөлмек мың күнде сынбайды, бір күнде сынады ғой. Сондықтан да бір қателікті екі рет жасамау керек қой. Әрине Балғынбаев Ғабит бір қателігі жартылай жеңіске ұласып кетіп, тағы да бір қателік жасайтын болса таза ұтылып қалу әбден мүмкін. Сондықтан да арайлап жүріп анық басқан дұрыс.
Ну, я скажу тебе, Айбек, что все-таки ближе Ярасол к активным действиям, чем его оппонент Габит в Костанайской области. Он представляет. Видимо, устал Габит. Знаем то, что мы это его дебют в соревнованиях, но все-таки, если ты участвуешь в таком турнире, ты должен до конца идти. И Ярасол доказывает то, что он не зря в прошлом году был финалистом. Активно, виде него чувствуется запас. Последняя минута. Здесь Ярасол добивает своего соперника. Отлично! Просто отлично! Выкупай дает рефери, но несмотря на это минимальный показатель, да, именно, оказывается, коленом Ярасол. Продолжается матч. Интересный, конечно, поединок. Ярасол доказывает то, что он является просто претендентом на финал и на итоговую победу. Может останавливать, да, конечно, судья поединок. За помост вышли оба бойца. И сейчас 23 секунды у Габита Балгымбаева. Торгай Бөрісі, чтобы вырвать победу у своего оппонента. Старается представитель Костанайской области, но балуан из Востока не отдает инициативу. Можно сказать, что да, держится Ярасол, но у Балгымбаева Габита не получается. Последние 10 секунд, чтобы взять чистую победу. Только чистая победа поможет Габиту выиграть сегодняшний матч. Смотрим сразу за активные действия от стороны Габита. Держится Ярасол. Габит пытается поднять своего оппонента, но 151 килограмм у Ярасола. И таким образом, первый полуфиналист Казахстан Барысы 2019 становится Кажыбаев Ярасол Кабанбай, Восточно-Казахстанская область. Я сонымен алғашқы келес айналымға өткен палуанның есімі белгілі болды. Кажыбай Ярасол өзінің